Тәуелсіздік жылдары сыртқы және ішкі саясатта маңызды оқиғалар аз болған жоқ. Кейінгі екі жылда ірі саяси реформалар жүзеге асты. 2021 жылы Қазақстан Еуразиялық экономикалық одаққа төрағалық етті. 13 қаңтарда Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісімен мәслихат депутаттарын сайлау өтті. 19 қаңтарда коронавирусқа қарсы вакциналау паспорты енгізілді. 26 сәуірде қазақстандық вакцина Казвак алғашқы партиясы салына бастады. Осы жылы азаматтарға зейнетақы жинақтарының бір бөлігін өз қажетіне жұмсауға рұқсат берілді. 2022 жылы 5 маусымда ата заңға өзгерістер енгізу бойынша жалпы халықтық референдум өтті. Азаматтардың 77,8% конституцияның 33 бабына 56 өзгеріс енгізуді қолдады. 14-15 қыркүйекте Елордада әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің 7 съезі өтті. Оған Рим папасы Франциск қатысты. 20 қарашада Қазақстан Республикасы президентінің кезектен тыс сайлауы өтті. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 81,31% дауыс жинап қайта сайланды. Ұлықтау рәсімі 26 қарашада өтті.